Достар, барлықтарыңызға қайырлы күн. Біз бүгін қазіргі таңда хит болып жатқан восточный пирогты дайындаймыз. Бұл бізде қазақша түсіндірілген мастер-класс. Ендігі кезекте біз восточный пирогымызды жасаймыз. Бұл пирогтың рецептісі көрсетілген тестасының, ал жасалу жолы ең бірінші видеода тұр. Осылай тестамызды жайлап қолымызбен басып отырып, оқтауымыздың көмегімен айналдыра отырып, жайлап жайып шығамыз. Қамырымыз өте жұмсақ болады, сол үшін өте мұқият боламыз, қыздар. Менде міне осындай форма, шеті ирек форма, 24 диаметрі. Осыған жайлап пирогымызды екі бүктеп салып шығамыз. Салып шыққаннан кейін қолымыздың көмегімізбен астын және де екі шеттерін басып шығамыз. Сіздерге бір осындай күшті лайфхак. Осылай қойғаннан кейін сәл төбесін шығарып қоямыз тестаның. Сосын сол шыққан жері бойынша оқтаудың көмегімен осылай бассаңыздар, әдемі узор шығады. Артық қамырларын алып тастай саламыз. Бұған қыздар қалаған өздеріңіздің сухофруктыларыңызды қоссаңыздар болады. Менде осындай жаңғақ, мейіз, курага. Пирогымызды формаға орналастырғаннан кейін вилкамен тесіп шығамыз. Кейіннен жемістерімізді орналастырамыз. Жаңғағымызды кішкене ұсақтап аламыз, қыздар. Мен алдын ала дайындап турап қойдым. Курагамызды тоже ұсақтап турап аламыз. Осылай айналдырып отырып, бетіне орналастырып шығамыз. Кез келген өздеріңізге ұнайтын сухофруктыны қоссаңыздар болады. Пирогымыздың ең бетіне өзімізге ұнайтын сгущенканы қосамыз. Менде осындай тіржелание сгущенкасы. Одноразовый мешокқа құйып алып, түбін кесіп жіберіп, қайшыны көмегімен осылай бетіне барлық жағына бірдей етіп жағып шығамыз. Қыздар, негіз мешокпен жасағандарыңыз өте ыңғайлы. Мешок болмаса, кәдімгі құтының өзімен, қалбырдың өзімен құя берсеңіздер болады. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Беті сәл осындай қараңғырап қоңырланып піседі, қыздар. Формамыздан жайлап алып, астын кішкене пышақпен көтеріп жібереміз. Бұл пирог өте дәмді пышады, қыздар, әрі тәтті. Жайлап сосын контейнерімізге орналастырамыз.